Атырауда дәстүрлі инвестициялық форум өткізіліп жатыр. Әлемнің 15 мемлекетінен келген жүздеген компания өкілдері өздерінің жаңа жобаларын ұсынып, бір үдеден шыққандары келісім шарттар жасасуда. Атап айту керек, мұнайлы өлкеде бұл күндері инвесторлар үшін жақсы жағдай қалыптасқан. Оның үстіне аймақта көмірсутек шикізатының қоры мол болғандықтан, қаржы салғысы келетіндердің қарасы да мол. Сондықтан да болар, елімізге тиесілі сыртқы инвестицияның 34% Атырау облысының еншісінде. Ал бүгінгі инвестициялық форум аясында жалпы құны 9 миллиард теңге болатын жаңа жобалар қаржыландырылмақ. Инвесторлар бұл жолы жасыл экономика, агроөндіріс және машина жасау саласына көбірек көңіл бөлген. Замечательно, что облыс аумағында инвесторларға қызмет көрсететін орталық құрылған. Кәсіпорын өндірістерге қаржы салушылар үшін қалыпты жағдай жасалыпты. Инвесторларға кедергі келтіретін мәселелердің көпшілігі шешімін тауып, қажетті инфрақұрылымдар толық жасақталған. Бір сөзбен айтқанда, өңірге қаржы салғысы келетін инвесторлар үшін есік ашық деуге болады. Өзге аймақтарды да тап осылай жұмыс істеуге шақырамыз.